Бірақ оны Қазақстан қара мұнайы дейді жаңа. Кешіресіз, құрметті ағайын, бүткіл Атырау жақ, Қазақстан, мына Семей жақ, бүткіл Қазақстан, мына кіші қазір шежірені айтады. Мына құдалықты отырмыз, мына құдалық. Не, пусть айтсын, айтыңыз. Вот, тыңдап отыр. Я не штатный журналист. 20 жыл болды ютубта отырмын. Айта беріңіз. Сонда мына аталарыңыз айтыңыз. Жаңа айттыңыз ғой, соны айтыңыз. Ал достардың несі? Ашылған. Мұнайдың ашылған. Қайтадан айттыңыз, қайтадан. Қазақстан мұнайының ең бірінші бергені Қарашоңгел болып есептелгенмен дәстүрді айтады. 1911 жылы 29 апрельде нөмір 3 скважинадан фонтан соққан. Пайыздан соққан. 30-40 метр жерден су түсіне 15 тонн берген. Фонтанмен бергенде қиышық тастар ұшып, вышкаға соғып өртенеді. Ол де пожарный жаңа былай нетіп пожарный ғой, қолменен сөндіре алмай 4-5 күн жауып, жанып, сөніп қалады. Артан кейіннен қазып сол 11 жылы 29 апрельде нөмір 3 скважинада белгілейді. Мұнайын береді. Мұнай береді. Ол жар жылдар мұнай береді. Одан соғысты жеңуіне жақындасты. Сталинград қоршауда болғанда, прямо на поле боя заправка жасаған ғой, заводқа апармайды. Вот оның құдіреті қандай. Прямо мұнайды даладан заправка жасаған. На поле боя. Это зимой. Вот солярка ретінде. Вот сонымен таңғы жүрген. А немістердікі аяз қатты болғанда солярка қойылған, жүрмей қалған. Сол замандарда ол қыс қатты болса керек, бізге көмектескен. Подмосковье сондай болған жаңа. 28 панфиловшылар. Оборона Москвы. Соған дейін жеткізген мұнайды. Соның арқасында жеңісті жақындатып жеңді ғой енді. Ол енді мұнай жөнінде сол мұнайгазда Бочаровтан герой состырды алған бар. Намира Шагиров дейтін. Ең бірінші әйел адам, ең бірінші әйел адам. Сол герой состырды болады. Сосын Балған Досбаева үш рет депутаты бар Москвада. Верховный Совет СССР Москвада үш рет сайланған депутатқа. Солардың еңбегі. Сола Балған Досбаева мастер болады. Женские не брат соғыс кезінде. Бригада. Они работали днем и ночью. Он жаңағыда мұнайды өндіру үшін еңбегі сіңген герой состырды береді. Намира Шагирова береді. Балған Досбаева үш рет депутат болып тұр ғой. Верховный Совет Москва, Кремльде. Байарстан. Солардың енді еңбегі. Солардың еңбегі. Енді өзіңді айт. Соғысты жақындатады. Короче, мақсат жеңді, Енді өзіңді айтшы. Қыпшақ Павлодарда көп, Астанада депутаттар көп. Өз, мына бүткіл туыстарға қандай тілегіңіз бар Қазақстан бойынша? Бүгінгі жаңағы Серік құда бастаған үлкен құда бар. Бүгін енді жолаяқтың реті кеше тойда жақсы отырыстар болды. Одан кейінгі күні Абайдың 180 жылдығы мерекесінің ағаш үйлерін көрдік. 180 ағаш үй құрып қойған екен. Оның бер жағында да үлкен жақсы әзірлеген, мейрамға әзірлеген кесенелі нелері бар. Жақсы. Соны көріп, сосын енді мейрам болған ғой оларында болған. Өздері енді жол жүретін болғасын, соны барлығын Серік құда. Мына Серік, бәрін көрсетіп, рахмет, көп рахмет. Екі көлікпенен тамағын бәрін Серік құда ұйымдастырып. Жоқ, ағайын ғой. Именно үлес қосқан көп. Біз ризамыз соның бәріне де. Мынау кім айтып жатыр деп айтады мұнай үшін. Енді өзіме тоқталайын.
Prям это, чиновники. Мына жаласында Жасыл-Мұнайгазда Бұлар арақтан 40 жыл еңбек еттім. дастархан басында. Сол жылдардың ішінде 86 жылы лучший нефтяник болдым. Союздың заманында әлі. Соны бертін келе мына Қазақстан мұнайгаз саласының еңбек сіңірген мұнайшыны алдым. Жасыл нефтяник. Одан 16 жылы О, молодец. 16 жылы 2016-та декабрьдің 5-інде еңбек даңғорлығымен меморандум алдым. О, Атабай өзі келіп берді. Елбасының өзі келіп Атырауға марапаттады. Орден Трудовой славы. о, зор Осы жизнь. енді қазір Зейнет зейнеткерлікке алдым на пенсия. Мына тойға келдік, осында той болатын. Үлкенгі да бар, кіші да бар. Ендеріңе саулық болсын. Ұрпақ қызық болсын, ұрпақтың қызығын көріңдер, екі жақ ақ жол болсын. Біздің бірлігіміз мықты болсын. Ағайын туыс болдық. Балдар бақытты болсын. Ендеріңе саулық тілеймін. Қуаныш көп болсын, екі жақ ақ жол болсын. Аман болайық. Құрметке рахмет бәріңізге. Біз ризамыз. Куда? Алладан жол бол. Allah.